Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Рыскүл Айткарым қызы. Алдымен бүгінгінің басты жаңалықтарына тоқталсақ. Өңірімізде коронавирус инфекциясын жұқтыру фактілері азаймай отыр. Қатерлі дерттің таралуына өзге өңірлерден келгендердің үлесі зор. Семейдегі аялдама павильондары тұрғындардың көңілінен шықпайды. Олардың айтуынша аялдамалар тар, әрі климаттық жағдайлар ескерілмеген. Мектептер жан басына шаққандағы қаржыландыруға көшті. Директорлар 4 кезеңді байқаудан өтіп тағайындалады. Осы және өзге де мәселелер туралы сала жетекшісі айтып берді. Жаһандық сауда көлемі алдағы уақытта 40%-ға дейін кемуі мүмкін. Коронавирус дағдарысын бүкіл әлем соққа қалды. Бұл Қазақстанда айналып өткен жоқ, бірақ қиындықтарға қарамастан сауда-саттық инвестиция тарту тетіктері жетілдіріле береді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен шетел инвесторлары кеңесінің отырысы өтті. Оған ірі шетелдік компаниялардың, халықаралық ұйымдардың, қазақстандық мемлекеттік органдар мен ұлттық компаниялардың өкілдері қатысты. Коронавирус дағдарысының салқыны тимеген сала жоқ. Осындай қиын кезеңде бізбен бірге болған компаниялардың барлығына алғысымды білдірем. Қызметкерлерді медициналық жабдықтармен қамтып, қаржылай көмек көрсетті. Жаһандық экономикада да тұрақсыздық байқалып отыр. Әлемдік экономика қысымға ұшырап жатыр. Сауда айналымы 7-10%-ға дейін қысқарды. Табыс 10.6%-ға кеміді. Ал біз өз тарапымыздан халықаралық сауда мен инвестиция бойынша әріптестікке қашанда ашықпыз. Туристік қызметке қатысты заң жобасын мәжіліс төрағасы сынға алды, өйткені заңға енгізілетін кейбір өзгерістер негізсіз. Айталық жобада туроператорлық жұмысты үш түрге бөлу ұсынылған, бірақ Нұрлан Нығматулин мұнымен келіспейтінін айтты. Туристік компанияларға қысым көрсетудің орнына қорғау керек деді. Жалпы заңға бірқатар өзгерістер мен толықтырулар енгізу жоспарланған. Мәселен, алдағы уақытта шетелге демалуға шығатын қазақстандықтарды қорғау шаралары күшейеді. Операторлар ұйымдастырған шығу туризмі шеңберінде Қазақстан Республикасының азаматтарына туристік код беру тетігін енгізу, сондай ақ кепілдік беру сомаларын жинау және қайтару тәртібін регламенттеу енгізу жоспарлануда. Мәжіліс депутаттары сайлау алды міндеттемелерін толығымен орындады. Бұл туралы мәжілістегі Нұр Отан фракциясының отырысында премьер-министр Асқар Мамин айтты. Оның сөзінше 559 мың жұмыс орны құрылды. 4 жыл ішінде 3 мыңнан астам балабақша салынды. 3 ауысымды және апатты мектептерді жою үшін 417 мектеп биыл тағы 56 мектеп пайдалануға берілді. Ауыл шаруашылығы инфрақұрылымының 400-ден астам жаңа нысаны іске қосылды. Атаулы әлеуметтік көмектің жаңа моделі жасалып, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі кезең-кезеңмен енгізілуде. Ал мәжіліс төрағасы, фракция жетекшісі Нұрлан Нығматулиннің айтуынша, депутаттар барлық қажетті заңнамалық базаны қалыптастырып, осы ретте өздері 55 заң жобасын әзірледі. Бұдан басқа Нұр Отан фракциясы депутаттарының сайлау алдындағы міндеттемелерін қаржылық қамтамасыз ету жөніндегі ұсыныстары республикалық бюджеттерде жалпы 138,3 миллиард теңге көлемінде қолдау тапты. Шығыс Қазақстан облысында ПТР зертханалар, компьютерлік томография кабинеттер мен санитарлық автокөліктердің саны артуда. Облысты қызыл аймақтан шығару бойынша қандай шаралар қабылданып жатқаны туралы облыстық денсаулық сақтау басқармасының өкілі Асқар Қарашаш пен санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының міндетін атқарушы Талғат Тұңғышбаев онлайн брифингте айтып берді. Шығыс Қазақстан облысында вице-премьері Ералы Тоғжановтың төрағалығымен өткен ведомство аралық комиссияның жақында өткен отырысында қызыл аймақтан шығу үшін 10 күн мерзімде түбегейлі шаралар қабылдау тапсырылды. Бұл мақсатқа әзірленген кешенді жоспарға шамамен 30-ға жуық іс-шара енгізілді. Создан центр локализации очагов, где ошақтарды оқшаулау орталығы құрылды. Онда 24-7 режимінде барлық оң ПТР тестілер бойынша, барлық байланыстар және ұтқыр топтардың жұмысы бойынша тағы басқа барлық ақпарат ағылып жатады. Бүгінде мед бригадалар құрылды. Олар облыс бойынша науқастармен де байланыста болғандармен де жұмыс істейді. Облысқа қосымша санитарлық автокөлік келмек, 60 жедел жәрдем көлігі берілді.
Сонымен қатар қуаты бірнеше есеге өскен ПТР зертханалардың саны артты. Қазірде оларда 5000-ға дейін ПТР тест жасауға болады. Қарашайының соңына дейін бұл сан 11000-ға дейін жетеді. Апта ішінде Өскемен мен Семейде тағы 2 жаңа ПТР зертхана іске қосылды. Қарашайының соңында желтоқсанның басында өңірде тағы бірнешеуін ашу жоспарлануда. Сондай-ақ қосымша КТ кабинеттер ашылуда. Желтоқсан айының басына дейін жұмыс істеп тұрған 6-10 басқа тағы 5-еуін іске қосылмақ, деді Асқар Қарашаш. Ол сондай-ақ медицина қызметкерлеріне төлемді жүзеге асыру бойынша жұмыстың тоқталғаны туралы хабарлады. Нам задают часто вопросы те. Бізге жеке қорғаныс шараларын толықтай сақтайтын, инфекция жоқтыру қаупі жоқ медицина қызметкерлері жиі сауал қояды. Бұл ретте олар төлем алмайды, ал өздерінің ұқыпсыздығынан жоқтырған дәл осындай қызметкерлер алады. Осыған байланысты республикалық комиссия басқа да бірқатар себептер бойынша осы төлемдерді, яғни өтемақыны тоқтата тұру туралы шешім қабылдады. Бұл ретте қызыл аймақта жұмыс істейтін қызметкерлерге қосымша ақылар сақталады. Жалпы эпидахуал мен сырқаттанушылардың өсу себептері туралы онлайн брифингте Шығыс Қазақстан облысы санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының міндетін атқарушы Талғат Тұңғышбаев мәлімдеді. Шығыс Қазақстанда COVID-19 ауруының эпидемиологиялық жағдайының нашарлауының негізгі себептерінің бірі өңір тұрғындары мен кәсіпкерлік субъектілерінің эпидемияға қарсы шектеулерді сақтамауынан болып отыр. Сондай-ақ халық арасында көші-қон үрдісі жоғары. Көрші мемлекеттердің шекаралас аудандарында жалпы жағдай өте қолайсыз. Аурушаңдықтың көптеп өсуі байқалады. Сондай-ақ Ресей Федерациясынан жолаушылар мен жүк көліктерінің қатынауы тоқтамай тұр. Халықтың көші-қон қабілетіне байланысты бұл жағдайлар тасымалдаудан болуда. Талғат Тұңғышбаев өңірде әзірленген шектеу шараларының ауыр науқастар санының бәсендеуі мен денсаулық сақтау жүйесінің ауырғандар ағымына төтеп беру үшін және ауырғандар санының көбеюін болдырмауға бағытталғанын атап өтті. Бақытгүл Қазес, Эльмира Жүсінбекқызы, Сәуле Байғалиева, Семей телеарнасы. Америка Құрама штатында тұратын отандастарымыздың қатысуымен қандастар форматты онлайн кездесу өткізілді. Шара отандастар қоры коммерциялық емес акционерлік қоғамның ұйымдастыруымен қолға алынған. Жиын барысында отандастарымыз Америка Құрама штатындағы қазақтардың әлемдік пандемиядан кейінгі әлеуметтік экономикалық жағдайлар туралы баяндап, бас қосуда айтылған ақпараттарды талқылады. Сондай-ақ Қазақстанмен байланысты нығайтып, бірлесе жобалар атқаруға дайын екендіктерін жеткізді. Онлайн кездесуде қор вице-президенті Мағауия Сарбасов шетелде тұратын қандастарды қолдау бағытындағы жобалар туралы айтты. Ал дүниежүзі қазақтары қауымдастығының өкілі Қарлығаш Бекпатшақызы шетте жүрген қандастарымызды ана тілі мен мәдениетін ұмытпауға шақырды. Сондай-ақ белгілі ақын Қалқаман Сарин қазақтың тілі мен мәдениетінің шетелде тұратын қазақтар арасында сақталуы мен дәріптелуі мәселесін көтерді. Бұл тұрғыда отандастар қоры президентінің кеңесшісі Қазақстанға келіп оқимын деген балалардың барлығы міндетті түрде қазақ тілін білуі керек екендігіне тоқталды. Ол оқуға түсу үшін ол тілді білу керек. Осы арада біз деген енді отандастар қоры дүниежүзі қазақ қауымдастығы онлайн форматта, офлайн форматта тілді үйретіп жатырмыз. Форумға арнайы шақырылған BTS Education бас директоры Саясат Нұрбек ақышта жұмыс істеп жүрген қазақ жастары арасында Қазақстандағы жаңа мамандықтар мен дағдылар атласы ұлттық жобасын таныстырды. Сонымен қатар Қазақстанда алғаш рет жастарға инновация мен IT технологияларды тегін оқытатын әлем мектебі құрылғанын және қазіргі уақытта сұранысқа ие әлемдік деңгейдегі IT мамандарды даярлап жатқандығын айтып өтті. Негізінде Америкада, Америка Құрама Штатында Қазақстаннан басқа Қытай, Ресей, Өзбекстан, басқа да мемлекеттерден кейін қазақтар бар. Сол бір мақсатымыз солардың бәрін бір-бірімен таныстырып, ертеңгі күні араласу. Ақышта жүрген қазақ жастарына халықаралық бағдарламалар орталығы акционерлік қоғамының президенті Қарбозова Айнұр Бағдатқызы болашақ халықаралық стипендиясы бойынша ақпаратты жеткізді. Онлайн кездесу барысында ақыштағы отандастарымыз қазақ тілі курстарының ашылуы мен қазақ диаспоралары шоғырланған аймақтарда балабақшалар ашу, қазақша кітаптардың жетіспеушілігі мен шетелдегі қандастарымыздың өз атамекеніне еркін келіп кетуі, қалаған жерінде жұмыс жасау мүмкіндігіне ие бола алатын этникалық қазақтарға арналған арнайы құжат дайындау және оны қолданысқа енгізу жайындағы ұсыныстарын айтты. Эльмира Жүсінбекқызы, Бақытгүл Қазес, Семей телеарнасы.
Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Ағымдағы жылдың 42 айынан бастап, мектептер жан басына шаққандағы қаржыландыруға көшті. Сондай-ақ директорлар 4 кезеңді байқаудан өткеннен кейін ғана тағайындалады. Ағымдағы жылы қаламыздағы білім саласында атқарылған жұмыстар нәтижесі туралы қалалық білім бөлімінің жетекшісі Наталья Фисенко тікелей эфир арқылы айтып берді. Бұл сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттіктің Anti-Core-Life жобасы аясында жүзеге асырылуда. Білім бөлімінің жетекшісі Наталья Фисенконың айтуынша, қаламызда 6800-ге жуық педагог еңбек етуде. Соңғы уақытта жас мамандардың салаға бет бұруы байқалады. Биыл білім беру жүйесінде 81 адам еңбек жолын бастаған. Қаламыздың ұстаздары біліктіліктерін арттырып, түрлі байқауларға қатысады. Атап өтерлігі, қазіргі кезде білім беру ұйымдарына жетекшілер 4 кезеңді байқаудан өткеннен кейін ғана тағайындалады. Ағымдағы жылы мектеп директорларының бос орындарына 3 байқау ұйымдастырылған. Нәтижесінде нөмірі 21, Талица және Түрксіп мектептеріне жаңа басшылар тағайындалған. Сентября текущего года школы перешли на подушевое финансирование. Ағымдағы жылдың 42 айынан бастап мектептер жан басына шаққандағы қаржыландыруға көшті. Бұл мектепті дамытуға байланысты білім ордаларының өз бетімен шешімдер қабылдауына мүмкіндік береді. Осыған байланысты қаражатты басқару мен жұмсауды бақылауда қамқоршылық кеңестерінің рөлі артуда. Бақылауды жүзеге асыру үшін қараша айынан бастап қаржыны есептеу жүйесі енгізілуде. Бұл бухгалтерлік есептегі заң бұзушылықтар санын азайту, еңбек ақыны дұрыс есептемеу мәселесін шешу, білім мекемелерінің қаржы жағдайын мониторингін қамтамасыз ету мақсатында қолға алынды. Білім беру мекемелерін дамытуда қаржыландыру мен материалдық техникалық базаны жетілдіру маңызды рөл атқарады. Биыл аталмыш салаға 23 миллиард теңге қаражат бөлінген. Бұл былтырғымен салыстырғанда 5,5 миллиард теңгеге артық, дейді сала жетекшісі. Возрастают расходы на проведение ремонтов организаций. Білім ұйымдарының жөндеу жұмыстарына жұмсалатын шығын мөлшері артуда. Ағымдағы жылы жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында 711 миллион теңгеден астам қаражат бөлінген. Жалпы жөндеу жұмыстарына 1 миллиард теңгеден аса қаражат жұмсалды. Былтыр 604 миллион теңге бөлінді. Бұл қаражатқа 7 күрделі жөндеу жүргізілді. Бөлінген қаражатқа мектептердің шатырлары, жылу жүйелері, электр желілері мен спорт залдары қалыпқа келтірілген. Сондай-ақ ағымдағы жөндеу бойынша 17 жоба жүзеге асырылды. Наталья Фисенконың атап өткендей, Семейде мектепке дейінгі мекеме тәрбиеленушілерінің қалалық кеңесі мониторинг топтар құрылған. Осылайша ата-аналар балабақшаның қызметін, тамақтандыруды ұйымдастыру және тәрбие жұмыстарын бақылай алады. 2 жылдан бері мектепке дейінгі мекемелерде 867 балаға әлеуметтік көмек көрсетілуде, яғни балабақшаға тегін барады. Олардың арасында жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған, мүмкіндігі шектеулі, атаулы әлеуметтік көмек алатын жанұялар мен көп балалы отбасыларында тәрбиеленіп жатқан бүлдіршіндері бар. В дошкольном образовании продолжился рост количества. Биыл қаламызда мектепке дейінгі мекемелер саны артты. Қазіргі кезде орын саны 60-қа жетті. Жекеменшік балабақшалар санын артуы мектептердегі шағын орталықтар санын 47%-ға қысқартуға мүмкіндік берді. Осылайша 21 шағын орталық жұмысын тоқтатты. Шаһарымызда 3 пен 6 жас аралығындағы бүлдіршіндерді балабақшамен қамту 100%-ды құрайды. Бүгінде ата-аналар мектепке дейінгі мекемені өздері таңдайды. Бұл балабақшалар арасындағы бәсекелестікті арттырып отыр. Коронавирус инфекциясының таралуына жол бермеу мақсатында 4-90-нан сабақтар қашықтан оқытылуда. Биылғы оқу жылында 55 мектепте 5 пен 11 сынып оқушылары осы форматта білім алуды жалғастыруда. Оқушы саны 180-ге дейінгі шағын кешенді білім мекемелерінде сабақтар дәстүрлі түрде жүргізілуде. Сондай-ақ ата-аналардың өтініші негізінде 1 мен 4-сынып оқушылары үшін 917 кезекші топтар ашылған. Жалпы саны 4600-ге жуық бала компьютерлік техникамен қамтылған. Рыскүл Мадвасова, Семей телеарнасы. Семейдегі 5 қабатты тұрғын үйден өрт шығып, 15 адам қауіпсіз жерге көшірілді. Қалалық төтенше жағдайлар басқармасы баспасөз қызметінің мәліметінше, өрт түнгі сағат 3-тер шамасында шыққан. Оқиға орнына келіп жеткен өрт сөндірушілер подъездердің біріндегі ағаш есікті жалын шарпығанын көрген. Түтін салдарынан подъезден 15 адам, оның ішінде 3 бала қауіпсіз жерге көшірілді. Өздігінен пәтерден шыға алмаған 1969 жылғы әйелді құтқарушылар алып шыққан.
қызыл жалын жалпы аумағы 4 шаршы метр жерді шарпыған деп хабарлайды ведомство өкілдері. Айта кетейік, алдын ала мәлімет бойынша өрттің шығу себебі қасақана өртеуден болуы мүмкін. Қараша айының 18-19-на қараған түні таңғы сағат 3 шамасында 101 номерінде 5 қабатты үйлердің бірінде өрт шыққан туралы хабарлама келіп түседі. Өрт сөндіруші аталған мекен жайға келген кезде кіреберістегі ағаш есіктерінің бірі жанып жатқаны анықталады. Өрттің ауданы 4 шаршы метрді құрайды. Шамамен болжам бойынша отты әдейі қойған деп саналуда. Семейдегі аялдама павильондары талапқа сай емес. Бұл туралы арнамызға тұрғындар хабарласып, реніштерін жеткізді. Әсіресе кейінгі жылдары қойылған аялдамалардың сапасы сын көтермейді. Қаламыздың күрт өзгеретін климаттық жағдайы ескерілмеген дейді олар. Бұл қытымыр қыста қоғамдық көлікпен қатынайтындар үшін қиындық туғызары анық. Ал жауапты сала өкілдерінің бұл мәселеге қатысты айтар өз уәждері бар. Тілшіміздің бейнематериалында толығырақ. Қабылбаев көшесіндегі мұна аялдама бұйыл орнатылған. Қаламыздағы ірі сауда орталығының жанында орналасқандықтан шаһардың әр шетіне қатынайтын халықтың қарасы да көп мұнда. Алайда қоғамдық маңызы бар нысан автобус күткендердің барлығына пана бола алмайды. Іші шағын әрі қабырғасының жоғарғы және төменгі бөлігі ашық болғандықтан суық жел өңменіңнен өтеді дейді тұрғындар. Енді мына аялдаманың сапасы енді былай қарасаң енді сырт келбеті былай әдемі көрінеді. Бірақ енді біздің суығымызға неге келмейді ғойдым, жабық болу керекті. Желден, аяздан деген сияқты. Темірден бәрі ашық. Асты жақты, үсті жақты, жан жағы бәрі ашық тұр. Содан кейін біздің суығымызға Семейдің енді біздің қаламызға келмейді ғойдым. Семейдің остановкалары негізі көбінесе лас кір болып келеді. Және де Семейдің аялдамалары көбінесе Семейдің ауа райына сәйкес келмейді, суық. Мына жақтан жел соғып тұр ғой. Кішкене ық үретінде жасы, ыққа қарай. Абылай, бәрі жақсы. Қоғам белсенсі Николай Исаев соңғы жылдары қойылған аялдамалардың сапасы сын көтермейтінін айтады. Бұл тұрғыда атқарылған жұмысты қабылдап алуда кінәрат бар дейді ол. Атқарушы орган жауапты мердігердің жұмысын қатаң бақылауы тиіс. Сыртын жайнатып қаптап қойғанымен пайдаланылатын материалдардың сапасыз екенін байқау қиын емес. Қақаған қыста тұрғындар үшін аялдамалардың сұлуынан жылуы маңызды дейді қоғам белсендісі. Жобаның өзі жалпы аялдама павильондары біздің ауарай жағдайына мүлдем сәйкес келмейді. Көрген шығарсыздар, көбі дұрыс қымтылмаған. Суық және желді күндері пана болмайды. Ал еліміздің кейбір қалаларында халық үшін жылы аялдама салынып жатқанын білеміз. Ал бізде ондай жоқ. Аялдамаларда өте суық. Жалпы қала бойынша 505 аялдама павильоны бар. Биыл шаһарымыздағы 24 аялдама жаңартылды. Ал оларды орнатуда барлық талаптар ескерілді дейді жолаушы көлігі және автокөлік жолдары бөлімінің өкілі Назым Жанболатова. Бұл аялдамаларда мысалы жолаушылар ары кеткенде 15 немесе 20 минут қана тұрады. Яғни өзіне қажетті маршрут келгенге дейін. Сонымен қатар енді бізде қалада маусымның 4 мезгілі де болады. Қыс жазда ыстық деген сияқты. Міне қазір мысалы қыс басталды. Кейде желді күндер болады біздің қаламызда, қар жауады деген сияқты. Осындай кезде автобус келгенге дейін жолаушыларға пана болатындай объектілер. Шатыры бар. Жан жағы қоршалған отырамын десе орындықтары бар. Бірақ та олардың сақталуы, дұрыс болуы көбіне көп өзімізге қалалықтарға байланысты. Жауапты сала өкілдері қаламызда аялдама павильондарын орнату жұмыстары жыл сайын жүргізіліп келе жатқандығын айтады. Ал тұрғындар болса, оның сапалы әрі автобуспен қатынайтындар үшін кез келген ауа райында ыңғайлы болғанын қалайды. Бердібек Қарымбай, Аслан Ертісбаев, Семей телеарнасы. Семейде Абай әлемі кітаптар топтамасының тұсаукесері өтті. Абай атындағы кітапханада ұйымдастырылған шара онлайн тәртіпте өтті. Биылғы топтамаға қазақ, орыс және ағылшын тілдеріндегі 22 кітап еніп отыр. Кітаптар оқырмандарды тек Абайдың шығармаларымен ғана таныстырып қоймай, сонымен қатар оның балаларының және ізбасарларының еңбектерімен де сусындатады. Абай әлемі кітаптар топтамасы осымен 3-ші рет жарық көрді. 2020 жыл ұлы ақынның 175 жылдығымен тұспа тұс келгендіктен осы кітаптар топтамасының жарық көруі айтулы мерекеге арналған. Кез келген оқырман өзіне қызықты әрі пайдалы еңбектерді таба алады дейді кітапхана қызметкерлері.
данной серии вышли произведения Абай Кунанбаев. Аталмыш серияда Абай Кунанбаевтың шығармалары қара сөздері үш тілде, абайтанушылар мен ақының ұрпақтарының еңбектері жарық көрді. Мұнда хәкімнің 1909 жылы Санкт-Петербург қаласындағы Ильяс Бараганскийдің баспасынан жарияланған шығармасы ерекше орын алады. Бүгінге осы жаңалықтардың толық нұсқасын семей.тв.кз сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет, амандықпен жүздескенше.